тамаша күні, тамаша себеппенен бас қосып отырмыз. Себебі мектепте білім саласының басты мақсаты ол сапалы білім беру болатын болса, сапалы білімді осындай додада ғана біз көрсете аламыз. Республикалық пәндік олимпиада аудандық, әуелі мектептік, кейін аудандық, облыстық кезеңі өтті. Біздің жаңа айтып кеткендей, ауданымыздың командасы соңғы 3-4 жылдан бері жақсы нәтиже көрсетіп, биылда жүлделі 3-ші орынға қол жеткізіп, алдыңғы үлкен аудандарменен иық тіресіп келеміз. Ол осы залда отырған оқушылардың және де осы оқушыларға білім беріп, өздерінің уақытымен санаспай, балаларменен қосымша жұмыс жасап, жетістікке жетелеп келе жатқан осы залда отырған біздің ұстаздарымыз. Сіздерге мың алғыс деймін. Сонымен қатар, былтырғы жылы Ақтөбе қаласына оқу-ағарту министрі келген кезде айтқан болатын, келесі жылдан бастап ауыл оқушылары үшін бөлек жағдай жасаймыз. Әрине де қаладағы гимназия немесе басқа дарынды мектептердің бағдарламасы да барлығы бөлек, бірақ оларменен кешегі пәндік олимпиада, республикалық олимпиада собаларменен сайысқан болсаңыздар, ауыл балалар үшін, ауыл мектептері үшін бөлек олимпиада тағы да өткіземіз деген. Сол олимпиадаға да біздің ауданымыздың балалары белсенді қатысып, облыстық командаға 2 оқушымыз еніп, құрамына 2-і де 3-ші орынға ие болып келді. Бұл да өте үлкен жетістік. Сол себептен баршаңызға жетістіктеріңіз құтты болсын. Биылғы жылы жүлделі орын ала алмаған оқушыларымыз келесі жылы жетістікке қол жеткізіңіздер. Бұл жүйелі жұмыстың нәтижесі ғана осындай қорытынды береді. Сол себептен олимпиадалық қозғалысқа биылдан қосылған балалар болатын болса, мектептегі оқуды аяқтағанша 9-шы, 10-шы, 11-ші класстары қатысып оқып жүргенде де барлық олимпиадаға қатысып, өздерінің күштерінде, өздерінің білімдерін сынауға тілектеспін. Еліміз тыныш болсын, аспанымыз ашық болсын, осындай жетістіктеріміз мол болсын.